Ассалаумағалейкум, достар, қалайсыздар? Біздің ойынымыз осындай бір түрге еніп қалды, шамалы ойынға ұқсап келе жатыр. Кішігірім басқару элементтері бар, ойнау деген сияқты. Ойыншымыз шамалы қозғалады, жүріп тиындарды жинайды. Жиналған тиындардың саны осы жерде көрсетіледі. Міне, мысалы, тиындарымыз айналып тұр. Ойнау, алға қарай жүреміз, тиындар жинасақ, тиындар жиналып жатыр. Қақпамыз бар. Әзірге осы. Енді ары қарай қандай жоспар? Ары қарай жоспар бойынша бізде осы ойынды толыққанды бітіру үшін бір 8 видеодай бар. Одан кейін мына күлгін түспен көрсетілгендер, олар сол ойынды Яндекс игры жүйесіне жүктеу және де сол жердегі баптаулар, сонымен қоса қосымша жаңағы жарнаманы, монетизацияны қалай баптау керек, солар туралы сөз болады. Демек, алдыңғы видеода біз келіскендей, бізге осы 8 видеоның ішінде жалпы соларды тез-тез үйреніп, өзіміздің ойынды дайындап, кейін сол дайын болған ойынды, мына қосымша баптауларды сол ойынға қолданатын боламыз, бұйыртса. Енді ойынға қатысты мен өзімнің бір кішігірім ойларым бар, бірақ оны айтпас бұрын мен сіздердің ойларыңызды білгім келіп тұр. Маған кішкене ой қосып, идея тастап, пікір жазып кетіңіздер. Көп-көп рахмет.